Assalamu alaikum. Ардақты ағайын, эфирде Болмыс ток-шоуы. Deutsche Bank'тың мәліметіне сүйенсек, биыл әлемдік ішкі өнім 4,5%-ға төмендейтін түрі бар. Әрине, бұның бәрі пандемиямен байланысты екені белгілі. Қазір экономикасы мықты мемлекеттердің өзі таңдау алдында тұр. Әсіресе, салық мәселесіне келгенде әлде бір оңтайлы шешімге бел байлай алмай отыр. Ал біздегі жағдай қалай? Бізде көлігін тіркеуден шығармай сатқандар, мүлік үшін миллиондаған қарыздарға батқандар бар. Олар үшін мемлекет қандай жеңілдік жасайды? Жеңілдік жасала ма жалпы? Жасалмаса осы тығырықтан олар қалай шығу керек? Алдымен тақырыбымызға тұздық болатын материал көріп алайық. Бәрімізге ай ортақ. Қайырлы болса, бай ортақ. Бұл дамыған мемлекеттерде бұрыннан қалыптасқан қағида. Яғни, дәулетті азаматтар әлжуаз топ үшін жауапкершілік жүгін арқалайды. Ешбір жалтармастан тапқан табысын жасырмай, бір бөлігін мемлекетке құяды. Осылайша бюджеттің 70-80%-ы салықтан құралады. Ал біздегі жағдай өзгеше. Соңғы 5 жылда ғана салық жүйесі реформаға түсті. Оған дейін елімізде ауқаттылар да, тұрмысы орташалар да, тұрғын үй, көлік, мүлік салығын теңдей төлейтін. Талап баршаға бірдей болды. Бұл жүйені елімізде 2014 жылы қабылданған салық туралы заң жобасы өзгертті. Содан бері қазақстандықтар салған үйі мен мінген көлігінің құнына байланысты төлем жасай бастады. Енді жолға қойыла бастаған салық жүйесін пандемия тұралатты. Қаржы министрлігіне қарасты мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Марат Сұлтанғазиновтың мәліметінше, осы жылдың қаңтар-қыркүйек аралығында ел бюджетіне 3 триллион теңге кем түсті. Бұған қоса елде былтырдан бері салық рақымшылығы жүріп жатыр. Яғни, борышкер негізгі қарызын өтесе, өсімпұл жойылады. Бұл қарапайым азаматтарға көп көмек болды. Бірақ заң жобасы оңтайланып келе жатқанына қарамастан, миллиондап қарызға батып жатқандар да бар. Сюжеттен көргендеріңізде жалпы біздің елдегі салық жүйесі іргесі ілгері мемлекеттердегідей дұрыс бір бағытта жүйеге түсіп келе жатыр. Дегенмен біз жаңа экраннан көріп отырғандай миллиондап мемлекетке берешек боп қарызға белшеден батып жатқан азаматтарымыз жоқ емес солай ғой. Сондай бір берешек қарызға өзі байқамай қалай кіріп кеткенін айтып, базынасын айтып шағынданып келген бір кейіпкеріміз бар ортамызда. Ол Мақпал Әбілдаева. Білуімізше сіз 1 миллионға жуық салық теңгедей мемлекетке қарыз болып қалыпсыз. Қалай ол? Менің мәселем, біз ауылдағы үйімізді сатып, қаладан 2 бөлмелі пәтер алғанбыз. Ол пәтерді жарты жылға жетпей қайтадан сатып жібердік. Өйткені 2 бөлмелі кішірек болғаннан кейін сатып жіберіп басқа үй алдық. Ол осы жақын арада маған сіздің 1 миллион салығыңыз бар деген SMS келді. Мен ойладым, мен мошенниктер шығар, мүмкін емес, қайдағы салық ол деп ойладым. Содан кейін действительно салыққа барып көрсем, я сіздің 1 миллион төленбеген налогыңыз бар дейді. Я говорю, қайдан шыққан налог? Сіз бір жылдың ішінде үйді сатып алып, сатқаннан кейін 10%-ын үкіметке салыққа төлеу керек екен, төлеу керексіз дейді. Енді мен даже білмеймін, не істеу керек екенін. Сіз сонда заңды білмей отырсыз ба? Заңды білмедім, аха. Мен даже ол, мен ойлаған да жоқ мұшты, ол сатып алып, сатқаннан кейін ол, енді ол мен жеке мүлкім болғаннан кейін мен ойламадым, ол действительно сонда жағдайлар болып жатыр деп ше. Ойламаған жерден сізге 1 миллион қарызсыз деп айтсасыз. Иә, миллион түгіл 100 мың теңге, 10 мың теңге қарызыңыз бар деп жаңағындай хат келіп тұрса, шынымен де жүрегің зырқ ете қалады. Әрине. Бұны қайдан, мен қай жерде берешек болып жүрмін деп. Ең жақсы, сіздің жағдайыңызды біз бүгін осы студиямызға келіп отырған Руслан Мырзадан сұрайық. Қалай істейді енді, не істейді бұл кісі? Расымен де заң бойынша департаменттің жаңағы талабы дұрыс, солай ғой. Бұл кісі жаңағы заңды білмегендіктен осылай істеп қалыпты, жоқ, оны төлемей қойсын демейтін шығарсыздар. Иә, рас айтасыз. Бұл жерде
En basta endi көп адамдар мындай жағдайда білместіктен жасап атады. Бұл жерде заң жағынан қалай келеді? Егер де әрбір жеке тұлға немесе сатып алған күнмен сатылған мүлік, сатып алған күнмен сатылған күннің аралығында 1 жылға толмай сатса, ол сатып алынған баға мен сатылған бағаның арасындағы табыс ол жеке табыс болып салынады, саналады. Яғни ол мүліктік табыс болып саналады. Ол табыстан сіз 10% мөлшерінде үкіметке жаңағы салым төлеуіңіз керек. Жергілікті тұрғын үйлерге, саяжайлар болсын, гараждар болсын, сондай мүліктерге қатысты ол 1 жылдың ішінде ғана алып сатылған жаңағы нелеріңізге қаралады. Мүліктерге. Ал енді қандай жеңілдіктер бар, мысалы, оны бөліп төлеуге бола ма, или апарып бірақ құю керек пе? Не істейді бұл кісі енді? Жыл аяқталып келе жатыр, байқасаңыздар. Салық кодексінде жаңағы бөліп төлейтін жағдайлар қарастырылған. Сіз тиісті арызыңызды бересіз және де оны кепілге, сіз сол мүліктен кем емес құнындай мүлік қойыңыз керек. Мүлік болсын, құнды зат болсын, кепілдік беруіңіз керек. Жаңағы қарызыңыздың мөлшерінде сіз төлемеген жағдайда ол өтеледі деген. Мерзімін бөліп төлеуге ұзартуыңызға болады. Қанша мерзімге бөліп бере алады мысалы? 1 жыл, жарты жыл. Ол 1 жылдан 3 жылға дейін. 3 жылға дейін. Онда кішкене жеңілдетуге болады екен. Жақсы. Енді біз соңғы кездері салық рақымшылығы деген мәселені көп естіп жүрміз. Соны түсіндіріп берсеңіз, жалпы сол салық рақымшылығына биыл мысалға бұл кісі биыл ғой, сізге жаңа хаттың келгені. Осы биыл салық төлемеген осындай азаматтар кіре ме рақымшылығына? Қаншалықты жеңілдік жасалады егер рақымшылықтың тізіміне енетін болса бұл кісілер? Биылғы жылы үкіметімізбен бізде заңнамалық актілерге өзгерту мен толықтырулар енгізу заңымен шілде айында жаңағыдай салық рақымшылығы деген енгізілді. Ол жаңа тамыз айының 13-нен бастап заңды күшіне енді, и 13-нен бері сондай салық рақымшылығы бойынша жұмыстар жүргізіп отырмыз қазір таңда. Салық органдары. Оларға кім жатады? Ол жерде ол салық рақымшылығы жеке тұлғаларға арналған. Яғни сіз сияқты осындай жеке тұлғаларға арналған, егер де сіздерде салықтар бойынша қарыздарыңыз болса, негізгі қарызыңызды өтеген жағдайда өсімпұлдардың бәрі есептен шығарылады. Өсімпұл ғана ма? Өсімпұл ғана. Негізгі салықтың сомасы сол күйі қалады. Сол күйі қалады. Бұл жерде енді ол дұрыс ақ, енді ол да жақсы ғой, өсімпұлдың алынып тасталғаны. Бірақ енді мына кісіге қазір біз енді 1 000 000 теңге деп отырмыз ғой. Қарапайым адамға 1 000 000 теңгенің өзі кәдімгідей жүк болып тұр ғой. Сол жағынан алғанда ол ешқандай жеңілдік жоқ па бұл рақымшылықтың ішінде? Жоқ, рақымшылық тек қана жаңағы бірдің бұның бір талабы бар, негізгі салығын төлеген жағдайда өсімпұлды сізден есептен шығарады. Бұл жерде енді жалғыз сіз емес, Мақпал. Міне, көгілдір экранның алдында отырған талай тұрғындар бар. Осы салық мәселесіне келген кезде шынымен де оны қазір осы хабар жүргізіп отырған менің өзім де көп нәрсе білмеймін. Қазір мүлікке қатысты ғана айтып отырмыз. Одан бөлек тағы қандай нәрселерге салық рақымшылығы болады? Ол жеке тұлғалардың салықтарына. Негізінде олар жеке тұлғалар қандай салықтар төлейді? Ол жаңағы жеке табыс салығы, мүлік салығы, жер салығы, және негізгісі бұл жерде көлік құралдар салығы. Негізгі берешек келетін 98%-дан асатын берешек ол жаңағы көлік салығы бойынша келеді қазір. Қалған салықтарда ол аздау, енді 2% құрайды жалпы облысымыздың берешегінен алған кезде. Ол біздің облыс еліміздегі ең көлемі көп тіркелген автокөліктер тіркелген облыстардың қатарына жатады. Көліктерде көп и уақытылы төлей алмай жүргендерде өкінішке орай қазіргі таңда бар. Енді мынадай мәселе. Жалпы салықты қай кезге дейін төлеп бітуі керек кез келген жеке тұлға? Мысалы, ол көлік салығы болсын, жер салығы болсын, не болмаса мүлік салығы болсын делік. Белгілі бір мерзімі бар ма көрсетілген? Жылдың ішінде ме? Әрине. Жылдың ішінде ме? Соңына дейін ба? Қалай болу керек? Әрине. Әр салықтың оның тәртібі бар, төлеу мерзімі бар, жаңа салық декларациясын тапсыру мерзімі де бар.
Негизинде жеке тулгалар жаңандай өзүн табыс алган жагдайда гана салык декларациясын тапшырат. Ол жаңагы табыс көздөрүн көргөн мерзимнен биткен ол жыл болуп салынат. Жыл аралыгында эгер сиз табыс көздөрү болсо сизде алган табысыңыз боюнча сол жыл биткенден кийин келеш жылдын 31-чи наурузун айына дейин тиешти салык декларациясын тапшырууга миндеттүүсүз. Сиз демек быйылгы мисалга салықтың, е, жаңағы табыс көзінен салынатын салықтың декларациясын сіз келесі жылдың наурызына дейін тапсыруыңызға болады, солай ма? Иә. Мысалға бір адам 5 жыл төлемей келген, мәселен. Бір кез келген мүлкіне салықты. Ол адамға қандай жауапкершілікке тартылады, мысалға? Бұл жерде уақытылы төлемеген жағдайда салық міндеттемесін. Қазіргі таңда ол салықтың төлеу мерзімінен кейін төлеген жағдайда. Мысалы, сіз айтып отырсыз, 5 жыл уақыт өтіп кеткеннен кейін қазіргі таңда оның 5 жыл аралығында тиісті өсімпұлы да ана салығынан кем емес болып тұрады. Сол мөлшерде немесе асып тұрады. 100 мың төлеу керек бір адам. Ол биыл уақытында төлемеді. Келесі жылы өсімпұлы қанша болады сол 100 мың үстіне қанша болады? Тиісті мерзімінен асқаннан кейін әр күніне отставки рефинансирования дейді ғой 0.01% бойынша есептеледі. 0.01 әр күніне, төлемеген күніне есептеледі. Сонда 10 күнде 1%-ға жететін шығар, е? Былай есептесек айына сонда жоқ, 10 күнде емес, ол кетеді. Жақсы, 100 күнде арифметикамен ары қарай тереңдемей қояйық, бірақ ең бастысы бір күнде сенің жалпы сомаңның 0.01 Пайызы емес, отставки рефинансирования есептеледі. Жақсы. Жаңа сіз айтып отырсыз, бізде облыста көлік көп болғандықтан көбіне осы көлік салығы мәселесімен келіп жатқандар, сонымен шағымданып жатқан азаматтар көп деп тұрсыздар. Бүгін біздің студиямызға сондай бір азамат келіп отыр. Алдымен мән-жайды экран арқылы біліп алсақ. Қарыз қайтарылуымен құнды. Бұл Кенжақын ақсақалдың өмірлік ұстанымы. Ол берешектің екі дүниедегі өлшемін жақсы біледі. Сондықтан осы жасқа дейін біреудің ала жібін аттамақты күл ине сабақ жібінде алған емес. Осылайша алаңсыз жүрген ақсақал жуырда мемлекетке қомақты қаржы берешек екенін білген. Содан бері күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырылды. Оқиға былай болған. Кенжахун Кәрімов осыдан 20 жыл бұрын Астана қаласында өзінің Ford автокөлігін сатады. Сауда-саттық сенімхат арқылы рәсімделеді. Келіскен соманы алып, темір тұлпардың құжаты мен кілтін Василий есімді азаматқа табыстайды. Алайда, аттай 20 жыл өткеннен кейін көлік салығына көп мөлшерде қарызы бар екенін біледі. Ал мәселенің ақ-қарасын ажыратайын десе, көлікті сатып алған адамның қайда жүргені белгісіз. Екі оттың ортасында қалған Кенжахун Кәрімовтың қолында қазір салық органдарынан келген түбіртектен басқа ешбір құжат жоқ. Міне, студиямызға келіп отыр бұл кісі. Енді бір сыпыра таныстық сіздің жағдайыңызбен. Нақтылап айтып беріңізші, қай кезде не мәшине саттыңыз? Ол құжатын рәсімдеу қалай болды оның? Астанадан машина арзан дегесін кейін машина алуға барған. Астанаға? Астанадан. Иә. 2000 жылы. Сын сөйірді бір жігіттер кездетті сағы, ол машине мені детті, бір машинені. Сізге сатты? Сатты. 1,5 000 сатып алды. Мен машинеде отырдым, өздері документін жасап, нөмірімді тағып берді, қоя берді. 6 айдан кейін өш жүрдің мелтсалары тиісе бастады. Но Астананың машинасы қайдан жүрсің, мұнда неғып жүрсің? Нөміріңіздің сериясы Астананың? Иә, дегендей. Соныменен мені жүргізбей қойды. Жаңа. Сүнгенен бұны сұрастырсам, сөйтсе бұл жаңағы Астанадан 3 жылға дейін шығуға болмайды екен бұл машинеге. Жарты жыл тұрды гаражда. Өзімнің жаман маскам үшін бар еді, сонымен жүрдім. Ал енді сосын кейін жүргізбегеннен кейін көктем шықты, көктем шыққасын машинеге міндім де Астанаға айдап бардым дағы. Енді учеттан шығарайын бірдеме қылайын десем мүмкін емес екен. 3 жылға дейін бұл учеттан шықпайды екен. Сонда менен сол жерде Астанада 3 жыл тұру мені жаңағы Астанаға прописать етіп тастапты.
жаңағы кісілер, бұл не растаможный машина екен. Оны сол жігіттер өздері растаможды етіп, менің ған нөмірін салып жіберді деп отырмын. Сон қайтайдап барсам, растаможды жетілмейді. Неаққа дауыспайды, осында боласы дейді. Сон дейді, тағы да сол жерде жігіттер сатып береміз деді. Ал сатып берсең, сатып бер. Алдағы екі жігіт апартты нотариусқа оформлять етті дағы. Akşamda kolumuz poizga kep sabırdı, kayıttım işte bu. İki bin birinci yıl. Yine bir yıl mı ne olsun Brighton şimdi mi? Ne balam nalogu varsa sol meşineye 4 yılga 17, 18, 19, 20 yılga 4 yılga nalog... Sizin hatınıza salık gelip durdu. Ya salık gelip durdu, nalogun tölümü. Hangi su mu? 100 bin. 100 bin. Ya. Ama şimdi ben aytam, jaraydı, o benim çalışım 100 bin degen кисинин куну эмес кой энди. Менин көңүлүмө келип турган ар жагындагы 15 жыл кайда? Ону ким төлөйт? Эртең күн тагы чыкпай ма? А. 15 жыл эртең күн тагы чыкпай ма? Эртең күн тагы чыкпай ма? Ол мүмкүн сол 15 жылдын ичинде 20 жылдын ичинде киси басып өлтүргөн чыгар. Сосын кийин тагы маган келип тура ма? Сизде энди ол кезде сеним хат деген болот, э? Сол кезде сеним хат. Өлкө берилетин сеним хат аркылуу саттыңыз. Э. Ол кезде енді сату жүйесі жалпы сол кездегі процесс сондай болды ғой. Сенім хатпен сатылады, ары қарай ол сатып алған адам оны өз атына тіркейді. Тіркейді болса, купи продажа деген болды ғой, купи продажа. Сенім хат арқылы қайтадан сата алады. Сіз солай нотариусқа жаңаға сеніп, қағазға сеніп бердіңіз. Ол сенім хат қазір қолыңызда жоқ па? Жоқ қой, мен іштен кеде берген жоқ қой. Сенім хат анаған кетті ғой. Мен ол көрікті баяғыда сатып жергем деген дәлеліңіз жоқ. Жоқ, іштеңке жоқ. Мен де мысалға заңгер емеспін. Адвокат келіп отыр бүгін хабарымызға, Толғанай ханым. Инспекцияға жолдадыңыз ба? Барды сұрадыңыз ба, ол машина қайда деп сұрамадыңыз ба? Кімнен? ГАИ-дан. Бармадыңыз ба, сұрамадыңыз ба, ол машина қайда? ГАИ білсе, маған штрафты маған жіберем ба? Жоқ, жоқ. Сіз қазір ол машинаның тағдырын шешу керек та, ол машина қазір қайда? Бұл қайдан табу керек? Оны сіз ГАИ-дан сұрау керексіз барып. Болмаса, заңгерге жүгініп, сенім хат бересіз. Бар ғой ГАИ, білмеймін. Жақсы, мына жерде әгі тура бір сөз кезегін сұрап тұр екен, жандос айтып жіберіңізші. Сіздің тарапыңыздан біріншіден полиция басқармасына барып арыз жазу керексіздер. Бірінші анықтау керексіздер. Бұл машина менің мүлік сіздің атыңызда тіркеліп тұр ба бүгінгі күнге дейін? Тіркелмей тұр ба? Тіркеліп тұрған жағдайда бұл машина сіздің қазір қол есебіңізде жоқ, қасыңызда жоқ деген сияқты. Бұл тарапта сіздер бұл машинаны іздеуге жариялау керексіз. Іздеуге жариялап, бағанағы автокөлікті тапқан жағдайда кімнің қолында тұрған екен белгілі болады. Ол кісін анықтап, бұл анықтағаннан кейін ары қаратай өзіңіз арыз шағымыңызды беріп, кінәлі емес екеніңізді дәлелдеу керексіздер. Полиция басқармасына барып, кімнің атында тұрған машинаны дәлелдеу керексіз, ол машина қандай жүргенін дәлелдеу керексіз, растау керексіз. Одан кейінгі сұрағыңыз, 3 жыл мерзім өткеннен кейін бұл кісі қалай, қандай қылмыстық іс-әрекеттері бар ба, жоқ па, бұл тараптан жекеше шағым бере аласыз сіз. Бағанағы нотариус болсын, тағы да басқа кісілер, мысалы, сақтандыру полисі арқылы да машинаны қазір мысалға сатып жібереді. Анықтау қиын емес қой. Анықтау қиын емес. Жоқ, мынандай мәселе болып тұр да, бұл кісінің алаңдап отырған жаңа өзі де айтып отыр ғой, ол 100 мың деген жақсы, ол мен бір кереметте оған қиналып отырған жоқпын сомасына дейді. Бірақ 20 жылдың ішінде ол машинамен не жағдай болды? Одан кейін салықтың жаңағы түбіртегі бұл кісі келіп отырса, демек ол көлік осы кісінің атында болып тұр ғой? Әрине, әрине, атында. Атында. Әйтпесе, ол анықтағанда солай болып тұр ғой, демек. Қалай бұл кісінің атында болып тұр мәселе? Бұл жерде бана енді. Бұл кісі сатқан болса, полиция басқармасы тарапынан, полиция басқармасы тарапынан бұл кісінің атында болуы мүмкін. Мысалы машинаншы, бірақ кейбір мағлұматтарға салық басқармасы жетпей қалды мүмкін. Есептен шыққаны, шықпауы мүмкін, олдайда да болуы мүмкін. Енді техникалық ақаулыққа байланысты. Бұл жерден нақтысын тексеріп
Іздестіру керек болып тұр. Бұл кісіні өтініш түсі керек қой алды мен, шағым түсі керек. Полиция басқармасына өтініш жазасыз. Олар сізге айтады, машине қазір Алстанада, Алматыда, содан кейін соның иесін табасыз, қазір мініп жүрген. Иесі сізсіз заңды түрде. Ол машине бар болса егер. Иә, егер бар болса. Ал жоқ болса. Ал жоқ болса оның жаңағы Бәрібір бір жерде оның ақпараты тұру керек қой, тіпті өтелге кетіп қалса да. Қазір камералар бар, ол жерде соңғы қай қалада ол жүрді, қай жерде ол жүрді, оның бәрі шығады ол ақпараттың бәрі. Сол ақпарат арқылы соңғы мінген адамды тауып аласыз. Сонан кейін оның жаңағы, сіз қазір қорқып отырсыз қой, мысалы, қылмыс жасалды ма ол мәселе. Сердің сүті болды ғой. Сіз ол үшін маман жаңағы заңгер жалдайсыз да, сол заңгер сіздің атыңыздан жаңағы бүкіл өтініштерді жазып, ол машинені табады. Неге десеңіз, ол машине дегеніміз қазір жаңағы источник повышенной опасности дейді ғой. Баяғыда өртеп жіберген шығар иесі. Бірден келе жатып біреуді басып кетті, өртеп жіберген шығар. Жауапкершіліктен босатпайды сізді. Мен кінәлімді енді. Жоқ, енді қараңыз. Елжақын аға, сіз де енді былай түсініңіз. Мен бұл жерде мысалға сізді де, сіздің жағдайыңызды да, мына жақта келіп отырған заң орындарының өкілдерінің де айтып отырған түсініп отырмын. Мысалға, бұл кісілер енді жолын айтып отыр. Сіз енді шынымен де ол 100 мың төлей салып, сонымен құтылдым десеңіз жақсы болар еді. Иә? Басты ауыртпай сол, мә, 100 мың осымен болды десе. Бірақ тағы бір екі жылдан кейін қайта келеді. Тағы бір нәрсе келмеуіне кім кепіл береді? Сондықтан бұны түбегейлі анықтап шешіп тастамасаңыз енді болмайды. Енді барлық ақша болайын деп тұр ғой. Барлық ақша, мысалы үшін адвокат жалдауында ақша. Біз Толғанайды мысалға шақырып отырмыз хабарымызға. Бұл бала адвокат, заңгер, бүкіл айтылып отырған нәрселерді істеу керек. Сіз ол жерге ешқандай да ақша төлемейсіз. Барыңыздағы арызыңыз жазып кетіңіз. Хабарымызға келгенге дейін барып көрдіңіз бе, сұрастырдыңыз ба осыны? Неге бұл келді? ГАИ-ге бардым. Бардыңыз? Иә. ГАИ-ге деді. ГАИ айтады, ой, арыз жаз, адвокат жалда, анда бар, мында бар, қайдан табамыз сені жоқ машинаңды. Біз қайда жазып? Олар сіздің атыңызда деді ма қазір? Иә, қазір маған налоговыйдан келіп тұр ғой. Мен крестьянское хозяйствомын. Енді сол мен Астанадан машина Астанада тіркеулі ғой. Мен Астанаға тіркеп қойған. Үйдің адресі жоқ. Алматинский Дэвид деп қана қойған. Ал енді сол Алматинский Дэвидтен жаңағы жоқ болып келді дағы, енді мен крестьянский хозяйствоны компьютерден шығып тұрмын. Розыска беру деген бәрі. Мына Фордтың иесі ғой. Мына деп енді 4 жылдың налогы келіп тұр. Жоқ, мен соны түсінбей отырған, неге 4 жыл? Неге? Неге 20 жылдыкі бірақ демейді? Себебі 3 жыл соңғы и бір декларационный жыл бар, 4 жылға ғана олар сізден талап ете алады салық органдар. Оларға сондай жаңағы көлік департаменті талап қою мерзімі 3 жыл аға. Олар сізге 20 жыл бұрынғы қойсаңыз да сіз бәрібір төлемейсіз соны. Жақсы, енді мынандай мәселе. Ағаның енді өзі айта алмай тұрса да ойында тұрған шығар. Мысалға жаңағы 3 жыл талабы бар, 1 жыл декларациялық мерзім деп отырсыздар ғой, иә? 4 жылдыкын төлеген жағдайда бұл кісі толық құтыла ма, жоқ әлде тағы келе ме келесі жылы? Келеді, атында болып тұрса келеді. Міне, мәселе осында болып тұр ғой. Сенім хаттың мерзімі нотариустерде ол сақталмайды. Ал енді келісім шарт арқылы сатылған жағдайда 75 жыл сақталу мерзімі бар бұл жерде. Сіз сен ненің келісім шартың. Ал сенім хат? Сенім хаттың мерзімі өзінің 3 жыл уақыты бар, одан кейін 1 жыл нотариустерде бар, сондай емесін одан кейін жойылуы тиісті. Ал жақсы, енді бұл тараптан бұл кісіге баған айтып отқандай, біріншіден арызым шағым түсір керек полиция басқармасына, машинаны қай жерде, енді бағана полицияға бардық, барып адвокат жалда дейді, адвокатпен түсін, мысалға заңгер маман адвокат отыр. Баған осыдан кейін, осы студиядан кейін, неден кейін келіңіз, келіп көмектесем, көмектесіп көрсететін несі бар, және де тегін адвокаттық көмек нелері де бар, бұлар бұл кісілердің сіздерге көмектесетін жолдары бар. Әрине. Бұл тараптан сізге жолын көрсетіп, ары қаратай әріптесім айтып кеткенде, толық құжатты жинап, сотқа апарып, соттан мен бұл машине, бұл кісінің машинасы емес екендігін дәлелдеу керек. Тоқат ерін айтып, машинаның қандай болған, қандай, енді сіз білесіз ғой, маркасын білесіз, номерін де білесіз. Граната класс Волги деген болған. Жоқ, енді номерін де білесіз, соның бәрін жазып,
Барып, қанда барып. Аға, сіз енді ауырғанда дәрігерге барасыз, я? Дәрігерге айтады, мысалы, мындай мындай дәрі іш деп. Сол сияқты ғой, олар сізге адвокатқа бар деді. Аға, кешіріңіз, бітіргем жоқ. Менің білімім 4 класс. Ауыл шаруашылығында істедім өмір бақи. Рас, мен де былай ғой, Жәке. Мысалға, бұл нақты бір сіздерге қараған, қаратылып айтылып отырған мәселе емес. Бұл қоғамда бар проблема болып тұр да, соны айтуға келіп отыр бұл кісілер. Жақсы. Бұл кісі айтпақшы, рақымшылық қылынды ма, бұл кісі ілінбей ме? Ілінеді. Жақсы, енді бұл кісі қай уаққа дейін төлеу керек, әлі өсімпұлда қосылған жоқ шығар. Негізгі сомасы 100 мың деп отыр. Салық басқармасының бұл кісіге салық келе береді. Көрдіңіз бе? Өйткені ол мәселені біз білмейміз. Бұл жалпы өзі мынау табиғатта бар дүние ме, ол жоқ дүние ме? Мүмкін ол мүлдем жойылып кеткен де шығар. Бар болатын болса, ол қазір енді сізге келесі жылда келеді. Келе береді. 20 жыл бұрын болған жүйеге қазіргі жүйені біз дамып келе жатқан Қазақстанның бірінде отырмыз. Сондықтан 20 жылда біраз өзгерістер мен біраз жоғарылыққа мысалға жетістіктерге жеттік. Уақыт сондай болды. Енді ғана бір кішкене ес жинап бір нәрселер жүйелеп жатырсыздар. Оған да келсем. Бірақ дегенмен қарапайым халықтың да айтып отырған базынасы дұрыс қой. Мысалға енді соны біреулер осыны қолдарында тұр ғой ақпарат. Осыны жүйелеп, нақтылап берсе дейді. Енді бұл кісілер қайсысы біріне шаба береді? Ол анадан сұрайды, мынадан сұрайды. Егер де жоқ болып шықсасы, ол қағаз күйінде болған ақпарат еді ғой. Жоқ болса не істейді бұл кісілер? Бізде кімнен сұрайды? Досыңа бір нәрсе айта кетейінші, осы біздің халықтың өзінде бір сіңіп қалған менталитет бар да. Мысалы, соттаса болмайды деген ағамыздың айтып жатқан сияқты да. Ол соттасып уақытты жоғалтып қайтем, тем более соттасып өзімнің өмірбаяныма бір қара күйе жағып қалған секілді көрінеді. Жоқ, ол бар ғой, иә. Сондай нәрселерден әлі шыға алмай жүрміз да. Мысалға біз құқықтық сауатсыздық деген нәрседен әлі шыға алмай жүрміз. Мысалы, құқықтық сауаттылықты арттыру үшін кез келген адам өтініш жазу керектігін, сотқа шағымдану керектігін көп білмейді. Білгісі де келмейді. Қайтем соған бас ауыртамын дейді. Жоқ, сот деген кәдімгі қарапайым халықтың алғашқы қадамы не болу керек? Жыламаған балаға емшек жоқ дейді ғой қазақта. Әрине. Сіз ең бастысы арыз түсіріңіз. Айналайындар, мен жағдайым осындай болып жатыр. Маған осы 20 жыл бұрынғы көлігіме қазір келіп жатыр салығым. Не істеймін деп бастауымыз керек. Содан кейін барып ары қарай жолын көрсетеді ғой енді тегі. Кез келген жаңа барған жері. Солай емес пе? Өкілдік беру керек, иә? Сенім хат беру керек сіз. Мен жаңа сіздің атыңыздан өкілетті органдарға өтініш жазамын, мысалы жазу. Департамент полиция болсын, жаңағы архивтар болсын, ол менің жұмысым. Сіз бірінші, менімен келіп жаңағы келісім шартқа отырамыз. Ақысыз болса ақысыз, ол сіздің жаңағы жағдайыңыз болса, мемлекет тарапынан адвокаттың қызметі өтеледі. Сізге жұмсалған уақытқа байланысты. Ары қарай мен өз жұмысымды жасап, жаңағы сіздің атыңыздан сол сіздің проблемаңызды шешуге барлық... Бұл ең бір оңай жол екен. Иә. Енді сұрақ қойсам бола ма? Қойыңыз. Мысалы үшін барлығын жасадық. Бір ай, екі ай жүгірдік, бәрін жасадық дейік. Сіз жүгірдіңіз, жасадыңыз. Сотты, налоговыйды сотпен жеңем деп ойлайсыз ба? Неге 4 ақ жылға береді? Неге ар жағындағы 15 жылға? Аға, сіздің мақсатыңыз салық кабинетін соттасу емес қой. Сіздің мақсатыңыз болашақта сізге салық келмеу. Неге сот 4 жылдың бір 17 жыл сразу неге келмейді маған? Жоқ, дұрыс аға, сіздің қазіргі мақсатыңыз болашақта сізге салық келмес. 4 жыл жинап неге әкеледі маған? Жаңағы айтқандай, талап қою мерзімі салық кодексіне сәйкес 3 жыл қазіргі. 2020 жылдан бастап 3 жыл. 2020-ға дейін 5 жыл болған. Енді сіздің жағдайыңызда неге олай болды дейсіз? Ол біріншіден қазір салық берешектерін учетін 2016 жылдан бері ғана жүргізіледі салық саласын, заңнамасын сәйкес. 2016 жылға дейін көлік салығын әр азаматтың өзінің мойнына жүктілген, өз еріктерімен жыл сайын төлеу керек болған. Салық органдары олардың учетін жүргізбейтін төледі төлемеді деген сальдо дейді. Сальдо расчет деген 2016-тан бері жаңағыдай сальдосын шығару деп заң өзгерді. Сол кезден бастап уже салық органдары есеп шоттарыңызға тиісті сальдоңызды отырғызады. Ол қалай болады? Жыл аралығында мерзімнің ішінде сіз жыл сайын 31 желтоқсанға дейін сол жылға көлігіңіздің салығыңызды төлеуіңіз керек.
төлемеген жағдайда келесі жылда уже 1 мартқа дейін салық органдары есептейді де тиісті сумаңызды есеп шотыңызға отырғызып қояды. Ол жерде егер көлік салығы төленген болса, онда сальдосы положительный болады. Егер төлемеген жағдайда ол отрицательный шығады. Яғни қарызыңыз болып шығады. Ол 17-ден 16-тан бері сондай учет жүргізілу бастады. Ол сол кездегі заң солай болған. Қазіргі ортақ бір базадан таппаған шығар мүмкін. Иә, бүгін беріп отыр да сізге. Енді компьютердің қателігіне менің не кінәм бар? Сұрағыңыз да дұрыс ол жерде. Жүйелерді біріктірген кезде сонда кішкене бір ақаулықтар болады. Мысалы, ескі мәліметтер қазіргі жүйеге кіріп кетіп, ана жарқырап шығады да, ондай да болуы мүмкін. Сіз сөзіңізді бөлейін, бұл жерде салықтан босату деп ешкім босата алмайды. Біріншіден, бұл босатылады қай жағда? Бұл босатылмайды. Оның машинаның иесі басқа біреу деп танылған кезде сот шешімінен. Сол міндет, сол міндет салық төлеу міндеті сол кісіге жүктелінеді, аударылады. И сол түрінде шешім шығарылады. Негізі машина бар, оған салық төленуі керек. Енді өкінішке орай қазір сіздің жағдайыңыз солай болып тұр ғой. Ол сіздің атыңызда тіркеуде тұрғаннан кейін, ол сіздің заңды жүзде сіздің машинаңыз болып саналады. Сіздің атыңызда тұр, объектіңіз бар, объектіге салық төленуі керек. Ол бірақ уақытта тоқтайды. Екі жағдайыңыз бар. Біреусі сіз жаңағының иесін анықтап тауып берген кезде, екінші жағдай оны есептен шығарған кезде. Учеттан шығарасыз ғой, сол кезде ғана салығыңыз тоқтайды. Енді толықтай кімге заңгерге сенім хат жазып беріп, менің ісімді сіз реттеп беріңіз десеңіз болады. Ол үшін сізден бір тиын да алмайды. Екіншіден өзіңіз де шағымдансаңыз болады. Міне, мен жалғыз сізге қалай болғанда әрекетсіз іс. Әрекетте берекет бар аға. Мысалға ол бару керек. Бұлай жүрсеңіз арбасынады, бұлай жүрсеңіз өгіз өледі. Сіз бәрібір өгізді өлтірмегеніңіз дұрыс қой. Келе, бұл қазір істеген істемеймін десеңіз, онда келесі жыл тағы келеді сізге. Ол жарайды. Құр салық ештеңе емес. Ол көлікпен не болып жатыр? Пениясы мен 20 жылдың ішінде ол көлік не істемеді? Соның бәрін сізге де артып қою өте ықтимал ғой. Сондықтан ең бірінші әрекет жаңағы. Оған сенем, рахмет, дұрыс айтасыз. Ол сізге ғана, жалғыз сізге ғана емес, мен экран алдында көрерменнің барлығын айтып отырам. Одан кейін мысалға қазір осы салық деген мәселеден жалтаратындар бар, иә? Соларға сіз түсіндіріп кетсеңіз, қандай жағдайда мына салық төлеуден бас тартушыларға қандай жауапкершілік жаза болады деген мәселені түсіндіріп кетсеңіз. Біздің облысымыздың 98% жаңағы көлік құралдарының қарызы болып келе жатыр. И бұл жерде айтарымыз не? Қарыз шынымен де бар, көлік құралдары да бар. Оны қазір әр иегерлерге уақытылы негізінде қазір еще жаңағы рақымшылық жүріп жатыр. Уақытылы төлеген жөн. Уақытылы төлемесе ол жыл сайынға жиналып қалады. Одан кейін өтеу одан да қиынға түседі. Салық әмияны бар. Салық әмиянының ішінде бүткіл ақпаратыңыз тұрады. Салығыңызды есептеп береді. Сол жерде есебі тұрады. Салық әмиянына сіз жыл бойы мысалы әр карточкаңыздан сол әмиянға ақша жинап қойыңызға болады. 2000-нан 3000-нан любой кез келген суманы 5000 мысалы жылдық салығы көлігіңіз ең орташа 2.5 2 объемды машинелердікі 15000 мен 25000 арасында. Әрине сіз жылдың аяғында декабрьский зарплатаңыздан жаңағы төлеп өте қиын. Даже өзімізді енді елдің азаматы болған өзімізді қолданамыз ғой. 5000 теңгеге дейін қосып ақ жыл бойы төлей берсеңіз болады деп отырсыз. Ай сайын 2-3000-нан жаңағы салық әмияныңызға салып қойсаңыз, ол сөйтіп жинап-жинап жылдың аяғында өкімет ана әмияннан тиісті суммасын ғана өзі алып отырады. Сол сіздердің мекемелеріңізге бармай-ақ, сіз айтып отырған түрлі құрылғылар арқылы да төлей салуға болады ғой? Болады. Аудара салуға, иә? Руслан мырза қосарым, жаңа айтып тұрсыз ғой, бұғаттау. Бұғаттау ол жаңағы жеке сот орындаушылардың құзыретіне жатады. Иә. Ол мына салық төлемеген жағдайда салық комитеті ол өзі салықтық бұйрықтарын шығарады. Содан кейін соны жеке сот орындаушылығы орындауға жібереді. Және мәжбүрлі орындауға жібереді. Өздері өз еріктерімен жасамаған жағдайда мәжбүрлі орындауға жібереді. Оны мәжбүрлі орындау деген сол жеке сот орындаушы сол жаңағы салықтық бұйрықты қамтамасыз ету үшін әртүрлі шаралар қолданады. Ол жаңағы счеттарын бұғаттау. Айтпақшы, осы мәселеге қатысты елдің арасында көп шағым бар. Жеке сот орындаушыларының іс әрекеті қаншалықты заңды дейді ғой. Енді
мысалы ол шындығы керек, телефонмен сөйлессе де, қалай сөйлессе де білмеймін. Мүмкін ол енді соңғы шара болғандықтан ба. Өте сот орындаушылары мысалға адамдарға былайша айтқанда бір ызғармен, иә, бір соншалықты қатаң бір талаппен келеді. Телефон арқылы сөйлессе де, былай келсе де. Ол енді өмірде бар нәрсе. Сол заңды ма? Егер де кейде бір белден басып жатса, жұрт солар туралы кімге барып шағымдану керек? Бұл енді мен сізге сөзіңізбен толымен келсем деп айта алмаймын. Өйткені қазір мен жеке сот орындаушымын деп әртүрлі коллекторлық компанияның адамдары звондауы да мүмкін. Мен мысалы өзімнің басымдағы мәселе, мысалды келтіре аламын. Мен өзіме де басқа бір коллектордың адамдары шатасып маған да звондаған кездер болған. Ол жеке сот орындаушылар емес, өйткені жеке сот орындаушылардың мен 100%-ын бәрін танимын. Сол себептен сен қай жеке сот орындаушысың деп сұраған кезде олар айта алмайтын басқа бір адамның атын. Ондай жеке сот орындаушы жоқ бұл өңірде деп айтамын. Содан кейін барып телефонды қойған. Ондай мәселелер көп туындап отырады негізі. Сізбен толықтай келісем, бірақ жеке сот орындаушылардың көбісі олар ескерту хаттарымен жіберіп, сол ескерту хатында жаңа қаулыны қосып жібереді. Сол кезде адам өзі біліп отырады сол жеке сот орындаушы екен. Сол адам телефонда жазылып тұрады сол жақта. Звондап жатса жаңа телефон сізге ескерту хат жіберген, сонда көрсетіліп тұр мен телефоным деп олар айтады. Сонымен де салыстыруға болады да, жаңа жеке сот орындаушылар шара қолданып көп адамдар енді келіспейді әрине. Оның шара, кейбір шаралар қатаң түрде болады, ол сол себеппен келіспейді. Оны әртүрлі сомаға әртүрлі шаралар қолданады. Кейбір адамдар айтады, менің қарыз берешегім мынандай, сіздердің қойған тиімдарыңыз өте жоғары дейді. Онда біз жеке сот орындаушы ол барлық шараны қолданғаннан кейін жаңағы адам берешегін төлеп атқару іс қысқаратын болса, ол тиімдердің бәрін босатады, тиімдердің бәрін босатады. Ол онда тұрған ештеңке жоқ. Ол егер сол адам берешегін беретін болса, салықпен болсын, борышкер өзінің міндетін атқарса, сот орындаушы өз міндетін атқаруды ол да міндетті. Егер жеке сот орындаушылардың атынан кейбір ақаулар кетіп отырса, ол бойынша әділет министрлігі бар, әділет департаменті бар, және жаңағы өңірлік палата бар, соларға шағымдануына болады. Әр азамат. Мен осындай жеке сот орындаушы, осындай мен құқымды таптап жатыр. Осындай жеке сот орындаушы мен осындай талаптарымды орындамай жатыр деп шағымдануына болады. Оны жаңа өңірлік палатада сол шағым арыз шағымдарын қарайды. Сол бойынша құзіретті органдар да арыз шағымдарын қарап, әділетті жауап береді сол кісілерге. Біз енді бүгін жалпы мына салықтың жеке тұлғаларға қатысты ғана бағытын осы жерде сіздермен талқылап отырмыз ғой. Енді журналист деген осы қоғамның көзі, құлағы һәм тілі дейді ғой, мәке. Сіз не ой түйдіңіз? Жалпы қазір мына жеке тұлғаға салынатын салықтың мөлшері лайықты ма? Салық төлеуден жалтарып жүргендер бар. Бұның біз ар жақ себебіне үңілдік пе? Не ой түйдіңіз? Жалпы енді сіз айтқандай өзге елдер мысал тартып қарасақ, бізде енді көп төмендеуге болады. Бізде қазір 10% ғана төлейді. Яғни халықаралық стандарттарға сай 50% екен. Яғни кез келген мемлекеттерде, дамыған мемлекеттерде салық бізден жоғары төлеу. Біз қазір салыстырмалы түрде алсақ, біздікі көп төмен. Бұған шүкіршілік қылуымыз керек біз. Бірақ соған байланысты шүкіршілік қылатындай деңгейді алған кезде біздің халықтың өзінде былай идеологиялық тұрғыдан осын түсіндіру жұмыстары өте кемшін жүрді. Тәуелсіздік алғаннан бері қарай бұл енді жалғыз салық мемлекеттікіне ғана итеріп қоюға болмайтын нәрсе, бұл идеологияға барып тіреледі. Адамдардың өзінің жауапкершілігі, адамдардың өзінің бір адалдығы, әділдігі, түсіп жатқан табысынан салықты беру керек деген ұғынған кезде қоғамдағы бір теңсіздіктер болмайды деп ойлаймын. Бұл мемлекеттің бұл құраушы бір тетігі, сондықтан оның жұмыс істеуі керек. Онсыз мемлекеттің идеологиясына болсын, экономикасына болсын, әлеуметтік мәселелеріне болсын бір түрткі болатын нәрселердің дұрыс жүрмейді. Дұрыс жүрмей қалады. Мысалға түскен салықтан кеше біз осы Астанадағы қайтыс болып өртеніп кеткен баяғы 5 қыздың аналарының шыққан түнгі былай қарағанда толқудан кейін көп балалы аналарға деген көзқарас өзгере бастады. Бұрын деген көп балалы аналарға 10 мың ғана төлеген төлейтін, 4 бала болса да. Қазір 40 мың теңге төлейді. Яғни мемлекет осының өзінен ұғынды да, халықты да ойлау керек деген әлеуметтік жағдайын.
экономикалык жагдай тек экономиканы көтөрүү эмес, халыктын да жагдайын карау керек деген, алынган салыктын бир бөлчөгү сол муктаждарга жумшалуу керек деген ойлонуп жатır. Бул салык деген нерсе мемлекеттин курамшы күчү болгондуктан, тетиги болгондуктан ал бәрimizге керек, бәрimizдин басымызга түшөт нерсе. Сондуктан биз эл болуу үчүн, дамыган мемлекет болуу үчүн ошо процесстерди башынан өткөрүшүбүз керек биз. Бир маселе бул жерде. Биз энди жанаганы мәди журналист болгондон кийин халыктын көзү хам тил деп отурмуз го. Халыктын арасында мындай аңгыме. Үлкен үйдү казыр бурун бакуаттылар гана сала алатын. Казыр үлкен үйдү мисалы көп балалы отбасыда салат го балдары. Мына ар бирөөнү типти баспасына бөлмө болмаса да керек деп үлкен кылып салат. Бирок онун да салыгы туурана бакуатты адам салбагандай бирдей болот. Ошо адилетти ме? Казыр бизде салык заңнамасында эң бирөөсү энди мүлккө келсек, мүлктүкү салык базасы ал мүлктүн куну болуп таанылат. Мүлктүн куну кунунан алынат. Ал жагы сиз энди адилеттик жагынан өкмөт тарабынан кандай талап коюлат? Эгерде дейт ондой мүлкү болсо буда, ондой мүлк салатындай ээленетиндей мүмкүнчүлүгү болсо, көлөмү шамасы жетет деген. Сол тургудан ал эсептелет, и сол тургудан бул бунун базасы, ставкасы солай келтирилген. Энди сиз айтып отурсуз, ондой биздин элимизде өзүнүн тийиштүү тоже льготниктер бар да. Онун көп балалы аналар, мүгедектер жаңагындай, жалгыз басты зейнеткерлер бар. Ондой салаларга тийиштүү жеңилдиктерди берген. Мисалы, эгер онун куну 10 миллион болсо үйүнүн, энди орташа алганда да, ал зейнеткер жаңагындай мүгедек адамдарга мисалы 1,5 айлык көрсөткүч мөлчөрүндөгү куну мүлдөн оган салык эсептелмейт. Одан асса жаңагы үйүнүн кулуну, ягъни сол аскан суммасына гана эсептейт. Ягъни ал жаңагы мүгедек боло тура мисалы анандай кунда мүлгү болсо, значит жагдайы бар деген сөз. Тийиштүү ал да салыгын төлөй алат деген сөз. Сондай мөлчөр менен, сондай эсеппен келтирген. Ягъни жаңагындай накты адилетсиз жок деп ойлойм. Өзүм маман ретинде өз пикирим. Рахмет. Мынау энди жаңа хабарыбыздын башында да айтып кеттик кой. Бир хабар менен биз бул салык маселесин түгөлдөй талкулап, онун жилктеп тастай алмайбыз. Биз баарынча айтыр осу жеке тулгалардын казыркы кезде өзөктүү болуп турган бир проблемаларын көтөрдүк. Энди мүмкүн болгонча заңгерлер де өздөрүңүз де акылдарыңызды, кеңештериңизди берип жатырсыздар. Содан көрүп отурган көрөрмендерибизди түйүндөйтүн чыгар. Ал энди бул жерде бүкүл халык бир кез келген заңды билүү мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес, аны жана да барлыгы сиздер өздөрүңүз айтып отурсуңуз, заң жөнүнөн келгенде саяз болдуңуздар, кателик жибердиңиздер деп. Бирок деген менде заңды билмөө деген эч кандай жоопкерчиликтен босайтпайтынын да биз эсте сактообуз керек. Ал эң башысы бул жерде биз салыктан жалтармау керекпиз. Үйткөнү салык төлөө аркылуу биз жаңа мәкең айтып отургандай мемлекеттин алга карай кадам басууна, сонун дамууна, гүлдөнүүнө ат салысып отурмун деп эсептөө керек эң башчысы. Жана да коомдогу жесир жетим муктаж адамдарга кол ушумду созуп отурмун деп сондай бир түшүнүк калыпташпайынча ал адам өз эрки менен төлөөгө эки талай. Сондуктан кашанда биз эл алдындагы, коом алдындагы, мемлекет алдындагы жоопкерчилигибизди арттыруубуз керек, сону сезинүүбүз керек. Болмушубуз бузулмасын, алдагы аптада аманчылык менен жүздөшкөнчө.